Беу ағайын, амандасып алайын, балдай шырын сөздермен өздеріңе жағайын. Бұрын тойда көрдіңдер асабаның талайын, арғымақтай арында, арындап бір шабайын. Қасиетті жұмада, ұлыстың ұлы күнінде, Арыспаевтардың әулеті дүбірлетіп той қылды, қызметіңе жарайын. Жырдан моншақ тағайын, салтыменен қазақтың ассалаумағалейкум деп басым дейді мағайын. Қайырлы кеш, қымбатты ханымдар мен мырзалар. Армысыздар ағайын, көңіл ұқсас көктемге зердемен қабыл алыңыз, сөзімнен шәрбәт төккенде. Азаматтары апталдай, арулары ақтаңдай, жомарттығы жанда жоқ, мінездері мақпалдай. Жақсылық жолын жалғаған, татулық жырын толғаған. Қазағымнан айналдым, салт дәстүрін сақтаған. Ал ендеше ағайын, қошеметіңді аяма, өнерпаз қыздай ала. Жылқысындай жеткенде, ардақты халқым бұл кешке. Алланың нұры жаусын жай, сіздердей асыл тектелге деп. Бүгінгі дүркіреген дүбірлі тойымызға қош келдіңіздер дейміз ағайын. Қадірлі ағайын, мінекей бүгін ұлыстың ұлы күні деп тегін айтып жатқан жоқпыз. Қыдыр қиялаған, бақыт ұялаған. Бүгін ағайын Амангелді ағамыздың, Сая анамыздың отының басы, ошағының қасында керемет бір тамаша той болса, осы тойды аңсап келген, ақ тілегін арнап келген, бүгінгі тойымызды тамсап келген қадірлі ағайын, ақ қадамдарыңыз құт болып келсін, той той қыласын деп жатырмыз да. Осынау ағайын шаңырақтағы шаттық тойымыздың төрінде, тойымыздың қос жұлдызындай болып тұрған Аян менен Арайлымның бақыты баянды болсын дедік те. Қазақта ұлың бөрікті болса, қызың көрікті болсын дейді ағайын. Қоңырат таздар Құлшығашта Аяндай бөрікті ұл, сонау құдалардың елі, қаңлылардың жерінде Арайлымдай көрікті қыз бар екен. Екі елдің арасына жастар алтын көпір салды. Ендеше ағайын, қос әулетке құдалық құтты болсын деп, тұғыры биік төрден орын алған, бүгін Құлшығаш елінің төріне құда болып жайғасқан жаңа құдаларымызға Қаңлы елінің құрметіне бір қол соғып қошемет көрсетіп қояйық ағайын. Той құтты болсын. Бәрекелді тойларыңыз той қыласын дейміз ағайын. Бақытқа балап жастарды ән күйге бөлеп аспанды. Ал ағайын туғандар той менен думан басталды деп, уақыт шіркін өтуімен ұтып тұр. Төрде бізді қос ғашықтар күтіп тұр деп, жүректері бір-біріне дүрсіл қаққан. Бүгінгі кештің себепкерлері Аян менен Арайлымды барша дүйім жұрттың құрмет қошеметімен ортамызға алдырсақ ағайын. Әрине, қадірлі көпшілік, аққу қонды көлімізге, той болуда елімізде. Ал екі жасқа деген аса құрметпенен бүгінгі тойымыздың қос қарлығашы, қос жұлдызы Аян менен Арайлымды шақырайықшы төрімізге. Тілеулестік ұқтырып, орнымыздан тек тұрып, той көрдік деп ағайын тамсанайық, қол ұстасып, қос ғашық келеді. Жастарды қарсылайық ағайын.